Екібастұз қалалық коммуникациялар қызметінде болған кезекті брифингте халықты жұмыспен қамту және әлеуметтік мәселелер бөлімінің 10 айлық жұмысы қорытындыланды. 2020 жылдың басынан бастап мемлекеттік әлеуметтік атаулы әлеуметтік көмекті тағайындауға 1302 адам өтініш тапсырды. 1302 адам, ішінде 5362 1302 отбасының ішінде 5362 адам. Бүгінгі күнде атаулы әлеуметтік көмек 1109 адамға, оның ішінде 4571 адам және 2905 бала бар. Осы адамдарға әлеуметтік атаулы әлеуметтік көмек 332 679 000 теңге көлемінде төленді. 193 отбасыға атаулы әлеуметтік көмекті төлеуден бас тартылды. Себеп бұл отбасылардың жиынтық кірісі ең төменгі кедейлік шегінен артық болған. Күн көрісі төмен отбасыларға тұрғын үй көмегі қарастырылған. Оны 837 отбасы алса, оған бөлген қаржы 8 800 000 теңгеден асады. Мүмкіндік шектеулі адамдардың өмір сүру сапасын арттыру және олардың құқықтарын қамтамасыз ету жөнінде ұлттық жоспар іске асуда. Жыл басынан бастап протезді ортопедиялық көмек 327 адамға көрсетілді. Мүгедектігі бар 22 адам сонда техникалық құралдармен қамтамасыз етілді. 108 адамға тифлотехникалық құралдар беріліп, 1006 адам міндетті гигиеналық құралдармен қамтамасыз етілді. Жүрек тұруының қиындығы бар бірінші топтағы мүгедектер 179 адам. Мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккен тұлғаларға арналған орталық жұмыс істеуде. Қазіргі уақытта онда уақытша 2 отбасы тұрып жатыр. Жекелеген санаттағы мұқтаж азаматтарға әлеуметтік көмек халықтың 11 санатына көрсетілуде. Облыстық бюджеттен 18 жасқа дейінгі мүгедек балаларды тәрбиелеуші отбасыларға бір жолға әлеуметтік көмек ретінде 32 225 000 теңге бөлінді. Ол әр отбасыға 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде беріледі, 25 560 теңге. Сонымен қатар ауылдарымызда тұратын денсаулық сақтау, білім беру, әлеуметтік қызмет ету, мәдениет, спорт және ветеринария салаларының мамандарына да қысқы отын сатып алуға әлеуметтік көмек беріледі екен. Биыл бұл мүмкіндікті 427 адам пайдаланса, оларға деп шамамен 6 000 000 теңге қаржы бөлініпті.